бауырында оқ жетпестің бір шоққайым. Жүреді сонда сере келіп дайым. Үлеулі сол қайыңда тұрған қубас, қобыздай ызылдар жел соққан сайын. Қайыңның қасына кеп жүрген сере, байлаулы құлагердің тұрған жері, сол жерде тәуіп қылып оқта депте, кетпейді осы арадан сонан бері. Өтті күн қалда қашта бас қуарып, қартайды сере сақал шаш қуарып, серіксіз, елсіз, малсыз ен тауда өткізді өмірін ол басқа уанып. Тентіреп тауды дайы тастаған қыл, от өшкен бойында жоқ жас құмарлы. Барар жер басар тауы бұрабай боп, бейшара бағып өткен бастым алқып. Болып жатты ұлы жиын, жиынның мыңнан бірін айту қиын. Еті тау қымызы көл деуге болар, айтқанда тартын қырап астын сейін. Ас! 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 Исі қазаққа атыма шүр Сағынай байдың асы! Ва қалайын! Сағынайбайдың айтып кеткен өсиетіне құлақ салыңыздар. Балаларым мен ағайын жұрағатым, көз жұмып о дүниеге ауар болсам, асыма ат тұяғы жетер жердегі Құдай деп құлшылық еткен күллі мұсылман баласын шақырыңдар. Жылыма берілетін асқа, маңдайма басқан сәйгүлігім ақ бақайды шалыңдар. Ер тұрманымды арқаға атайгілі бай батырашқа беріңдер. Асты басынан аяғына дейін сол басқарсан. Пай, пай, пай. Көзің қиып қалай пышаққа жығарсың? Мен мұндай сәйгілік үшін бір айғырдың үйірін берер едім. Немене аузының суы құрып тұр? Сағынайдың қулығына басайын деп бедің? Құдайдың өзіге үшін ол марқұм біреудің асы болса, қарыға шалынатын жақсылы жем қырып қап, орны кәрі құртанды соя бередің. Асыңды жөн жосық білмейтін көрсоқыр басқарса кім басын бай? Ал мен алдат берсінші. Байеке, сізді Сағынайдың бәйбішесі шақырады. Бара тұр.
Сағынай марқұм көз жұмар алдында саған өсиет қалдырып еді. Мен өмір бойы жапан түзді аш жалаң аш қаңғыған босқындардың басын құрап, сойыл соғар құлғытан ғып ұстадым. Соларды уысыңнан шығарма. Қатал болмай қадырың артпайды. Құлдық десе қолпашта, бас көтерсе басын шап. Іштерінде атой деген бір бүлікші бар. Соған құрығым жетпей арманда кетіп барам. Менің асымда лажын тауып сол сүмелектің көзін құрт. Ол үшін алталашқа жар салып, асында ұлан асыр бәйгі жаса, кімнің аты бірінші боп озып келсе, соған атойдың басын бәйгеге тік. Баласын көз көрмес, құлақ естімес жер түбіне апарып таста, жат жерде тұқым тегін білмей өссін. Жауды аяған жаралы, бөлтіріп ертең ер жеткен соң әкесі үшін кек алады. Осы айтқандарымды екі етпей орында. Сағынайдың қылышы кімнің қолында қалғанын жұрт білсін. Сағынайдың айтқан өсиеті осы. Оларды неге бөліп тастағансыңдар? Өткен жылғы жұтта байдың малын талан таражға салып, кедей кепшіке таратып жіберіпті. Сағынай байдың құрбызын ғой. Көрді жатса да дұшпан одан қашып құтыла алмайды. Ей қалайық! Бүгін атақты Сағынай байға ас беріп, соңғы рет құрмет көрсеткен отырмыз. Дәстүр бойынша әйелдер дауыс салып жоқтап айтсын. Дәруіш аспан мен жердің құпиясын тоқылап сыр шертсін. Қаралы күн бітіп, қаралы ту жығылды деген осы, енді марқұмның рухына бағышталған асты тамашалауға шақырамыз. Бергемін дегендер жамбаты бағын сынап көрсін. Жүлдеге тай тұяғы алтын тігілет. Зираттың жанына барып құлады. Бұл тегін емес. Бағдаттан келген дәруіш не дейді кіз? Соны тыңдайын. Ей, даңғырлақты тоқтатып, дәруіштің сөзіне құлақ тұрыңдар. Сарайдың сарнауы ақын тыңдап қайтесіңдер. Байдың дәтісіне тойған тоты не деп сайраушы еді. Шындықты ашынып аш жүргендер де сұрау керек. Жиынған көп күшіген әрбір тұстан, қалмастан қарға қызғын түгел ұшқан, тояттап қазы қарта түйеге кірек, қып қызыл билер жатыр қамыс құсқан. Бұл тегін құс емес екен. Қасиетті қыран құстың екі түрі болады. Бірі бақыт, бірі қасірет әкеледі. Өлген құс сол екеуінің бірі. Қайсы екен түстеп айта алмаймын, бірақ осы сәт, осы күн естеріңде болсын жамиғат. Әруағы ал жастырмаса, осы аста біреу мерт болады. Ертеңде әл түс кезінде күн тұтылып, жер бетін қара түнек басады. Төбелеріңе жай түскендей бір жамандық болады. Әлдегімнің мәртебесі өседі, әлдегімнің сағы сынады. Біреудің көзі мәңгілікке жұмылады. Нақақ төгілген қан Сағынайдың астында қара дақ боп қалады. Оның атақ даңқын жұрт мүлде ұмытып, басқа біреуді жырғып айтатын болады. Осы айтқандарым дәл келсе, өздерің атып түсірген құстың бақыт құсы ма, әлде қасіреттің қара құсы ма, сонда білесіңдер. Айтарым осы. Енді мен кетейін. Пайғамбарға да қылыш көтерген бұл парықсыз тобыр қаңғыған дәруіш таяушым еді. Тез кетейін. О, жаратқан, қаңғыған қайыршыға басындырып қойғаның ба, бүкіл әулетімізді қорлады ғой. Мына иттің аузын бақадай ашыруға арамызда бір еркек кіндіктің табылмағаны ма? Әлде өлмей жатып Сағынайдың атын ұмытайын дедіңдер ме? Батыраш, Сағынайдың қылышын сен ұстадың емес пе? Не күн демейсің? Ә,
Атақты сыншы Күреңбай бәйге қосылатын аттар таңдасын. Атақты сыншы Күреңбай бәйге қосылатын аттар таңдасын. Жай ғана таңдап қоймай, иесі де сол атқа лайықты болсын. Күреңбай иесінің атына сай келетін жүйрік таңдасын. Бұл жарыста кімнің аты осы? Бұл жарыста кімнің аты озып келсе, соның қандай тегі болса да орындар. Арығы алты қонып алыс жерде алып ет жайлап жүріп ақан сері, қабары құлагердің осы жаққа келушет еміс-еміс көптен бері. Дегендей шешен дауға батыр жауға, жүректі бәйгеге деп бағалауда, дүлділі Көкшетаудың келді десті топ жарған талай елге салған сауға. Өрелімет оу жарандар, күндедегі ай адамдар. Маған құлағы асқай бүгінгі кімдер келмей қалсын. Аяқ жетпес алыстан, құлақ жетпес табыстан. Жиымды жұрт көмбек ай, шапқалып тұр бәйгеге. Бүркенсін тай бұрлар, шапсар мұнан соңынлар. Жылқым малдың жүрігі. Серке сандай қола бар, бозылайдың. Көптіған көптің алдын бермей ақтыр, өзге мал онан осып келмей ақтыр. Шаптырмай жиын сайын бәйгі сұрап, бақталай батыр ашта өрде бақтыр. Ырысау жаны бардың таймай ақтыр, батыр ашар уақ төрге қайда бақтыр. Алдыңнан әлі күнге жылқы салмай, бақытын бар жүйріктің байда бақтыр. Ат шапсау ішімізде сыртымызда, көктұйғын жеткізбей тұр жылқымызда. Бас бәйге батыр аштың сыбағасып, деп тегіс қойды ұғарып жұртымызда. Оу, жұртымызда. Нағыз тұршы бенің өз екен, алтынан ұмтылғанда, аңқытылмас артынан жөнелгенде, жетпес жылқы, жануар жүйрік өкен жылқым алдың. Сыншымыз өзі жалбыр шашты болғансын, жалбыр жалды атқа көзі түсті. Күрембайды алжасайын деп. Құлагерді жабулап, ерттеп алыңдар. Келіскен кескі мұнау, омыраудың өз айтар қаратам деп қазақ қауымын. Сом аяқ бұртықпа қай болады тұяқ, тасындай шуарала Көкшетаудың. Тәует бас қамыс құлақ қураған жақ, құлан жал бұлан мойын қой жұткін жақ. Қоян жон жазықша я жауырынды, құс топшы қошындағы қалқын қырақ. Сүйегі жануардың жылқыдан жат, бұл емес теке жәумет, не қазанат. Күй-күйіп көзге қораш көрінсе де, шапқанда шалдырмастай бітер ғанат. Сенен сескеніп тұр. Құрбанға шалар малға бата қылған молдадайсың, құлдайсың. Қалай деп бола ма?
жат көздің соғы түйіп жүрер. Бұл айыра қалып кете. Көп тамсанып кеттің, жерге түкір. Көзімнің көреймесе, бүгін ағы. Есімнен жаңылтпаса шайтан тағы. Егер де шын жылқыны мен танысам, қақ мұның бұзып жарып бәйгі алмағы. Жықпаса жалғыз қазық жануарды, бұл әзір жеткізбей тұр жылқымалға. Күреңбай жарыстың басы шартын ұмыттау дейм. Езінің даңғы да атына сай болу керек. Аланың есі кім? Қалыңды таңдаған біреу болар. Ей, атыңды нағып жауына бағансың. Көз тиетті қорқаны ғой. Бәлкім қарақшы біреу жоғар? Ендеше байлап тасталық. Атойдың бас кесерлерімен бірге сүйек кеміріп жатсын. Бұл әлгі Ақан деген жарлы Жақыбайды қорқытты. Тоқтатыңдар! Мақтауға татымас адамды ғайбаттап сөз шығындамас болар. Менің атым Ақан. Бурабайдан келген әншімін. Баймын деп мақтан алмаймын. Бірақ қажет болса, астымдағы атыма затымда сай екендігін дәлелдеп, өнер көрсетуге бармын. Іштеріңіздегі кез келген ақынмен айтысуға әзірмін. Көкіректенген немені жұрт алдында мықтап тұрып ома қастыр. Қырам бүркіт күйкентай мен айқасып қайды. Кәр сайтан. Құрамды сабалап, ұра берді. Ақын болсаң қалықтап, қия бірле, қия бірле, қия бірле. Сіз бәйгеде сен өзің қалай шапсың, солай шапсың. Құла керде, құла керде. Түзі білсен ұсыздың асабылы. Жалын болып тиеген қазаныңа, қазаныңа, қазаныңа. Күмір жүме жауап бер алғанекей. Қалмай тұры мен жұртан мазағына, мазағына, мазағына. Көмілшіне жауап бер, ұлтың еңей, қалмай тұрып ешіптің. Мазағына, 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 мазағына. Көмілшіне жауап бер, ұлтың еңей. Баланы мен жатқан үйге апарыңыз. Әне түсі ғой, балақай. Атың кім? Ол сөйлей алмайды. Туғаннан мылқау. Немене? Не айт?
жағыңды түсінбедім. Сен ұл сарымсақсың, Сардалы Сан. Батыраш сенің сасыған ұл есіңмен атымды аластымақ бол. Сен болсаң шәкірттеріме аяғын аспаннан келтіреді деп күпінесің. Бірақ олар сенің сабағыңнан көктеп келе жатқан жапырақ қой. Ойларына зәрлі есің дәлі дәріта қойған жоқ. Шапқыншы! Шапқыншы келе жатыр! Атойдың баласын басқа жаққа әкетеді! Алыс жолға аттануға әзірміз! Біз күнәһар болмас үшін Құдайдан ақ жол тілеңіздер! Қылмысқа бата беру, қылмыс істеуден де бетер күнә. Ән мен айтып, ақан бата берсін. Қалайын! Сағынайдың айтып кеткен өсиеті бойынша қарақшы атойдың баласы жат жерге барып тасталады. Бұларың не сұмдық? Қалай дәттерің барады жауыздар? Жабаңыздар, қайтпаңыздар! Сәбиге аяушылық етіңдер! Бұл Сағынайбайдың артына қалдырған өсиеті қарақшылар тұқымы ол жатқан топыраққа тамыр жаюға тиіс емес. Сағынайдың өсиетін орындау үшін ақан өлең мен бата береді. Мұндай жауыздықты кім көрген? Кішкентай сәбиді аяса еттім, не деген таш жүрек едім. Жат жерге қаңғыртып жіберуге дәттері қалай шыдайды. Сорлы бейшара, шіретіп жерге түспей жатып, мұндай күйге шыдардай Құдайға не жазбек? Екі дүние доңбас бұл жауыздар. Жарайды, Батыраш. Сөзімді сөйлесін деп әдейі от қитеріп тұрсың ғой. Жұрт мені сөгі жамандымас. Ел басына күн туған сонау забалаң шақтағы қайғылы бір уақиғаны айтып берейін. Ол кезде дәті жетіп шындықты айтқан адамды елден аластап қуып жіберетін бол. Мына жетігенді шертейін. Айналдырып шектерін төмен қарат. Міне енді бесік болды. Жата қой, сәбиім. Кең дүниеден тапқан орның осы. Жылама, жылама. Oh,
Жетігеннің сазын бұзып қайтесіңдер. Жеті шегі жеті ғұмыр өксіген. Егер мұна сәбиде жандарың түршікпей жат шерге жіберсеңдер, шырылдаған үні өмір бақи құлақтарыңнан кетпей. Дұрыстап көріп естеріңе сақтап қалыңдар. Қақыраған жетім бесікке зар болып тағылар жаңа бір шег осы шығар. Жетігеннің жеті шегі аз беді бізге. Ахан, халық бала сияқты. Бостандықты бұран салсаң, дүркіре бас көз жоқ ерек етуге әрқашан даяр. Жылнамалардың сарғайған беттерін парақтап көрш. Не бір патшалықтың қалай жермен жексен болғаны жазылған. Еркін ойдың жетегін еремдеп талай ұлы халық құрып кеткен. Халықты мұқтап ұстайтын нокта керек. Әйтпесе бетімен лақ бітеді. Табынатын тәңірің, бағынатын әмірің біреу болуға тиіс. Сен бейшіраға айналасына індет таратқан, алабес болса да бәрібір. Мұрныңа май желпек тосса болды. Қырылсаң да қолды құр деп сарнайсың. Ей, тоқта! Баса көктіп қайда барасың? Кеттемін атөбетіңе батыраш.
жоғал. Малым дұрыс, матраш. Ирет асау арғымағын даланың. Есек болып жүрсе өзінің обалы. Кел, ақан, кел, ғане. Жоғал есектерін. Асада әр уақытың артына қалдырған өсетін орындауы керек. Ие. Сендер пендешілікке бұрып бара жатырсыңдар. Бұл істерің жұрттың көңілінен шықпауы мүмкін. Ата-баба дәстүріне қарсы шықсаң, қолыңдағы қылышыңнан айырыласың. Ата-бабаның мынандай да дәстүрі бар. Кімдегі масаданың жарлығын орындамаса, басы домалап жерге түседі. Оны өзің де білесің. Мына қайқы қыдыш қолында тұрғанда мені Сағынайдың тірі жүрген әруағы деп есепте. Ұқтың ба? Әруақтың атын жам ұламды. Ек басым болғаным мұндай жақсы болар ма? Әйтпегенде өз басымнан айырлап дедім. Ақан сорлау, сенің басың бір уақ қой. Бүркіттің өзінен көлеңкесі қорқынышты. Одан ауыз алты қарыс көкжалда қорқады. Тәжікелесіп отыруға уақыт жоқ. Не тілегің бір айт? Құлагерді бәйге қосу қорықса деді. Қалайым, Батраш байдың сөзіне құлақ тұрыңдар. Құрық бай, құлагерді бәйге шабатын аттардың санатына қосты. Құрық бай, құлагерді бәйгеге шабатын аттардың санатына қосты. Құрық бай сыншының айтқаны біз үшін заң. Құрық бай сыншының айтқаны біз үшін заң. Әнчақан өзінің құрметті мейман екенін өнерімен дәлелдеді. Құлагер бәйгеден озып келсе қайтеміз. Егер құлагер бәйгеден озып келсе, қандай тілегің бар? Айта ғой, ақан. Құлагердің тілеуін тілеңдер қалайық. Бұғаудағы бейбақтар, жапа шегіп қорлықтан көз ашпаған бауырлар. Үстіндегі ер тоқымы менікі болса да, құлагер мұна олан асыр олай қаста сендердікі. Егер бәйгіден бірінші келсе, бәрің түгел бостанды қаласыңдар. Шыға қары қыпты, шашы жалғырап қатын ба, еркек башыратып қалмайды. Түк қалғысыз қып таста, ана қан қып астың атын. Жағыры сенің атыңды бақтымын, енді мұна қан қып астың атын жерге көсе. Әне, бәрін кетіндер, әйгірен бай, бәрі кел. Бара тұр. Көк түйгі мен құлагердің қайсы созат? Ятқа қалмайын десен көк түйгінің де қоспай-ақ қой.
Анау жалғанызды көрдің бе? Соған жеткенше атыңды тежеп отыр. Ағаштың тұсына келгенде тізгініңді қоя бер. Жалына жабысып құламасаң болды. Өзі ақ сылтайды. Құлагер бірінші болып кетсе, әлесіп қамыстың ішіне кірме. Айналып өт, ұқтың ба? Ұқтым. Ал жолыңнан қалма. Әлгі айтқан қамысы осы. Ішінде ит құс көп жүреді. Құлагер жасқанып тартын шақтаса, қамшымен тартып-тартып жібер. Ашатын, баба, құлагерді бәйгеге жақсы жаратыпсың. Рахмет. Жаңа құлап жатқан кездегі батыраштың түрін көрсен ғой. Кісі шошырдай сұп-сұрып ап кетіпті. Өз дегенін істеу үшін ондай жауыз ештеңеден тайынбайды. Тілімді алсаң, құлагерді жолдан қайтарып ал. Озып келген күннің өзінде де өкініп апық жейсің. Мен айтып міндетімнен құтылдым, ендігісін өзің біл. Кімге үміт артып, қай құдіретіңе сенесің? Әділеттілікке сенем. Құдірет деген сол емес пе? Қара тажал атанған жастайынан, тарсұмтылар жан барма қашпай бұдан, шайбайды жапырақтай оң мен солын, екі атан жазалмайды екі қолын. Рахмет. Ас болсын. Қиянатты да әлі жеткен істейді. Кіші зордың әрғашанда сәділ. Құдірет түтіп қызғыштай қорған қалқаң асыққа қой асыл парасаттанады. Егінің астынан әрге сәулесі жетпес топмас, бейшара тобыр ғана. Оған өзіңнің де көзің жетер. О, егі жақсылар! Асқа деп құрбандыққа шалынатын бала! Бақаларыңызды беріңдер! Тәтті жал, қазық арта мая-мая, дамылсыз дастарқанды жүрген жая, жігіттер тынымы жоқ табақтасып, болғансып терлеп тепшеп, бая жая. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған деп жұрт тегін айтама, ақан. Өзің бұл атың дүлділ атанып бәуірдеп тұрған жігітсің қой қазір. Қызғыр қын саған қызықпағанда кімге қызығады? Бірақ мәңгі үсті басқақтай берем деп ойдама. Бақ деген опасыз бүгін бар ертем жоқ. Кезінде мен де арқаға атай келе сері болғанмын. Қошы бетке мастанып теңдесі жоқ тәңірдей сезінетінмін. Сөйтсем мен жел өтінде қалдыраған жалғыз үстіп селеу екенмін. Өз билігі өзінде жоқтың адамын деп жер басып жүруі бекер.
сен бақыттысың. Менің күнім өткен, сенің жұлдызың енді туып біледі. Тек жанбай жатып, сөніп тұрмай жатып, шөгіп мен сияқты қор болма. Менің түбіме жеткен осылар. Алдарында барлайым дегенше, иірімге түскен шаңқада елеп алып, құрдымға батырды да жіберді. О, бұлардың қармағына бірлік пе, іліксен құтылуың қиын. Менің керімдігі емесін деп айтып отырған ақылым ғой. Өзіңді әнмен бірге жасап, халқың да сенің әніңді жасқанбай айтса екен деймін. Ру ақсақалдары өзіре кеңесе келіп, атақты батыр Ашбайды бас асада етіп тағайындады. Айттым ғой. Мен барып, батыр Ашбайдың қолын алайын. Ал сау болақан, алдыңда талай сын бар екенін ұмытпа. Кеттім. Құтты болсын, байеке. Бұдан бұлай батыр Ашбайдың жарлығы біз үшін заң. Тек аты бәйгіден бірінші келген адам ғана оның алдына барып қандай тілегі болса да орындатқызуға хақысы бар. Ана бойжеткенді көрдің бе? Кешке алып кел. Кәні құшақты көрейін, қатыңның айыған шабат бар екен. Құзғыра тұра келді ала сұрып, сарыны қораш сынып баласынып, тап берді қарағабан сармысыққа байғысқа болды тымақ, жанашырлақ. Ишқынтып сыбызғыны дабылдырып, екеуін қоя берді шабындырып, алысты арсұрс етіп екі арыстан, таласты бірін-бірі алып жұлып. Кәні мен сені бір дөңгелетіп көрейін. Күсік, қорбандығы қарап қал. Оңай жеңетін адамды тапқан екенсің. Екеуі де мықты, бірін-бірі жеңе алмады. Сондықтан қазылар жүлдені екеуді бөліп беруге ұйғарды. Тоқтай тұрыңдар, күрес әлі біткен жоқ. Шулмаңдар! Бір арыс елдің сүйегін сындырып, жерге қаратқың келмесе, шық қайтадан кілемге, өліспей берісе, сүйегің осында қалсын, шешім олса, біздің балуан жеңбей қойбайды, қайта көресеміз, жерге қоймай! Қане, шуламаңдар! Жүлдені ешкімге де бермеймін, басы бүтін түгел алам. Бір қатынды екі байға бөліп бергенді қайдан көрдің? Мен бақтыры шымын! Түреші түгел одан зорғы болсаң да, кәне бер шық күшік, сүйегіңді күтіп талқан етеймін. Ниеттен жүрер қойғызу керек. Жүкті көрдің бе, көзі қынтылып әбден еліріп алған. Шықпайық қойсаң қайдет. Өзіңнің әлің бар еді ғой, ұмыттың ба? Халқым менің, қалай ұғам сырыңды, мінезің бар мінезіндей баланың, қайсы бұрыс, қайсы дұрыс сісіңнің, айыра алмай кей сәтте дал боламын. Бұл сенің сөзің, ақан. Намысым үшін өлуге бармын. Күресуге сен дайын болсаң, мен дайынмын, қара дәу. Кел, кел бері шырылдатып жанымды, жәхәннемге жіберейін. Жоқ! Әнеге? О, қалайым! Қалайым! Сіздердің тілектеріңіз бойынша, бас асада батыр Ашбай, күресті әрі қарай жалғастыруға рұқсат етті. Қашан екі палуанның біреуі жеңбейінше, айқасты тоқтатуға ешкім Құрының қақысы жоқ! Кәні қарғы қызым қағыл қарғы! Құрың! Құрың! Ай, азамат көтер! Немене есің оқ қолдыма, мен мұндамын! Иманым! Құрың! Құрың! Сен қарап қалосаң, шайды қасар құрамын! Иманым дүйір! Құрың! Жоғалыңдар қане! Ой, жауды тұрамын бар етесе. Иманым кейін бір қазырақ күйдіп тұрамын. Күлгінің бүгін соңыға бұрыршы мерде. Арандар, арандар!
Сен кімсің? Жанмын ба, перімін бе білмейм. Пері болсаң, мұнда не қып отырсың? Сайқымыз ақ мұнде. Тоқтай тұр. Кептер байлап, сұңқарды тұзаққа түсіргелі жүр ғой дейін біреулер. Сұңқар оған алдына қоймас. Жемдік көрсе қалып алақтап ұшатын қызғын емес. Ойдығырды өңшен күлік, арқаны дүбірлетті дүбір қылып, көшіріп жерді көкті келеді аттар, келген кең даланы бүліндіріп. Шаңы бұл, екпіні жел аттар қаңбақ, балалар ұран салып безді зарлап, шапқанат салған ұран күңіренді арқа, ұдашу ұла назар болды жаншақ. Жылқының ішінде ау алағынан, желғағады сұлудың балағынан, суға түскен шортандай шопылдатып, қалқаның сүйермедім. Тамағына оу, о-хо-хо-хо-ой.
бай кедейін білімдей, қыз десе күліп, құрағын біліп, көп шаруаның біріндей. Көп жылқының ішінде ау, жел қағады сұлудың бағалағынан. Отыз күн шортандай шопылда ата, халқының сүйермедім, тамағынан ұ-ху-ху-ху. Қал деймін! Жоғал деймін, мұлқауит! Қамшылап екі жаққа алма кезек, баласы көк түйгіннің қақты безек, көк атты осы орада артқа тастап жөнелер құлагерге осы кезек. Нен жуған мен менгеуде намыс ере, суық қол батыраштың жібергені, жалт етті жайдың оты жүрегінен кек қайнап, мұз құйылып жүре берді. Әулиенің айтқаны келді, күн тұтылды. Күн тұтылды. Айға жалбарға болшыға да күндер. Бір зауыт ерінің көліңіздің көлігі деп тұр. Болшыға да күндер. Енді айттай көр. Енді айттай көр. Енді айттай көр. Құлагер бірінші келе жатыр. Көмбеге жеткізбей көзін құрдыңдар. Жігіттер, жартастың басына от жағыңдар. Ей, мұны мақұлық болдан тілін алып, мұны жәт етіп жатысындар ма? Бұл басына сәл дұраған есек емес пе? Одан көре әлік қаңғыбас дәруштің өзі де ақылдырақ екен. Күн тұтылат деп кеш айтқан болатын. Мұна сорлы көз алардып, көзірдің өзінде сенбей тұр. Біздің бабаларымыз қамша кел. Бұдан мың жыл бұрын күннің тұтылатын алдын ала болжай білетін. Жұрттың бәрі сен сияқты көгілсек қой деп бедің, кәне, тұр! Мұна жәт етіп жатқан адамға қол көтірген кісінің бұ дүниеде де, о дүниеде де күнәсі кешірілмейді. Кімді жақтап тұрсың? Еш кімді жақтап тұрған жоқ. Есекті кімде болса сабай алады. Сенің мақтылығың сонда ғана ма? Сенің билігің батырашпай айдағаны көніп айтқаның бекетпейтін есектерге ғана жүреді. Ол хайуан сылап сипағанды білмейді, сондықтан оны ұрып соғады. Сен де өз есегіңді басқа көзге төмпештейсің, айналып бергенде бәріңнің айтатының бірақан. Ия! Әлім сақтан солай, біріңнің асып тұрғаның шамалым, мардымсып мақтанбай ақ қойыңдар. Тек мұна сен, батыраш, есікті алдыңа сап қолағанға мәссің, үйткені сен не десің де олардың айтатын жауабы біреу ақ. Ақымақ бәтшағар, одан да қожайыныңа жалынып жалбарынбайсың ба, шашпауын көтеріп. Егер құлагер бірінші келсе, Алла тағала қағарланып, жер бетін қаратыны қылады десең, батыраш бүйтіп сені савар мед. Қандай қателік жасасаң да кешіреді, өйткені сен бәрінен жақсыға шығарасың. Ал мына тұрған адамды көрдің бе? Оны есекше қышқыртуға ешкімнің құдіреті жетпейді, бас имейтін асқақтығы үшін оны шонжарлар иттің етінен жек көреді. Мен тыңдағысы келмейді, ақын тәкаппар деген осы, өзінше халықты әнімен табындырам деп ойлайды. Мүлде олай емес. Маған мынаны айтшы. Әніңмен жұртты қорқытып, бағындыра аласың ба? Бар шылғытып, есікше қышқырта аласың ба? Жоқ. Демек әнің батырашының қамшысындай құдіретті болмағаны қой. Тоқтай тұр, ақын. Айтар сөзімді аяғына дейін тыңда. Алдыңда не күтіп тұрғанын білесің бе? Қазір мен қолыма садақпен жебен аламын да, қақ жүректің түсі деп өлер жерің осы деп тартық деп жіберем. Бір адам араша түсіп кесе көлденің тұрмайды. Міне, жалғыз екеніңе көзің әптен жетті ме?
Үшке дейін санайым. Бір, екі, үш! Қана, жанашып қорғайтындар! Сені ешкімде керек қылмайды, қан! Енді алысып жүрген жауыңа қара! Батыраш, иманыңды үйле бер! Ой, кедей! Сана исапта! Бек ұлғы жүрегі! Алып Ахан, отпен ойнап жүрсің бауырым. Баламас деген жақсылығың үшін рахмет. Өзіңе де атыңа да сақ бол. Жалғыз алысып жең алмайсың бұларды. Табанға сап қор қылады. Мына жебені сақтап қой. Еркіндіктің есігін қылышпен аш. Еркіндіктің есігін қылышпен аш. Тұрды жасырынып жарасында. Жол үсті тасқа біткен қарағанның әлгі тұр ат түгітін дәл асында. Мінгені боз, кейгені қар үстінде, құлагер тізгіндеген бал үстінде, мылтықтың аузына ұшқан құстай ағызып жетті жаудың дәл үстінде. Жанына еліміздің жылқы жаққан, жылқыға жетпеген көз жаутан қаққан. Мінсен ат, ішсен қымыз, жесен қазы, қашаннан қазақ қалқа жылқы баққан. Атты артық көрген еліміз мінген тақтан, қызығақ біздің бәйге қырда шапқан. Шыдарма қазақ жаны ұшып кетпей, аттарға шаң шығарып келе жатқан. Көрінді!
жатырмыз, келе жатырмыз. Ай, сұлтың көретін көлі қай. Көк дейді қай. Асыраштың аты қай. Ой, ярма, көк дейін. Көк дейін осты жануар ай. Құлагер, қолды жүрген құлыным ай. Ішінде омыртқамның жұлыным ай. Жын бекен, сайдан бекен қаза болғыр, қанды қол қастықпенен руын ай. Құлагер, құлыныңнан керім едің, нағашым сұрағанда беріп едің, аттарды ереймемге айдағанда оқты көз уғы елғыр көріп едің. Oh, my God.
Oh,
Әке, біз алыс сапарға аттандық. Ақ батаңызға рахмет. Кедай, кулбардай. Кедай, кулбардай. Халау, балай, ландандау.